Сенат спикері Мәулен Әшімбаевтың төрағалығымен өткен палата отырысында депутаттар үш халықаралық келісімді ратификациялау туралы заңдарды қарап мақұлдады. Сондай-ақ сенаторлар су шаруашылығы, жер дауы, мәдениет пен өнер саласына қатысты депутаттық сауалдарын жолдады. Отырыс барысында ұжымда қауіпсіздік туралы шарт ұйымының бітімгершілік қызметі туралы келісімге өзгерістер енгізу туралы бірқатар заң мақұлданды. Палата спикері Мәулен Әшімбаевтың пайымынша аталған заңдар ұйымның қызметіне қатысты бірқатар мәселені реттеуге бағытталған. Қаралған заңдар ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымының қызметіне қатысты жекелеген мәселелерді реттеуге бағытталған. Атап айтқанда, ұйымның бітімгершілік әлеуетін Біріккен ұлттар ұйымы шеңберінде қолдану мүмкіндігі қарастырылды. Сонымен қатар, заңдар аясында мүше мемлекеттердің құқықтық көмек көрсету, материалдық-техникалық және медициналық қамтамасыз ету саласындағы өзара іс-қимылдың негіздері мен шарттары анықталады. Жалпы осы заңдар ұйымның бейбітшілік пен тұрақтылықты нығайту жолындағы іс-шараларының тиімділігін арттыруға оң үлесін қосады деп сенеміз. Аталған заңдардың бірінде үйлестіруші мемлекет деген норма бар. Бұл ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымының бітімгершілік күшін Біріккен ұлттар ұйымы аясындағы операцияларға қатысу үшін қоятын ұйымның талабы екенін атап өткен жөн. Мұндай мемлекет логистика, контингентті тасымалдау және қаржы мәселелері бойынша Біріккен ұлттар ұйымымен өзара іс-қимыл жасау үшін айқындалады. Өз кезегінде ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымына мүше әр мемлекет бітімгершілік операцияларға қатысу дәрежесі туралы шешімді дербес және ерікті түрде қабылдайды. Қазақстан Республикасы кез келген мемлекет тұрақты, тәуелсіз және өзінің аумағы біртұтас болуын қамтамасыз етеді. Осыған байланысты көптеген қауымдастықтар, халықаралық ұйымдар Біріккен ұлттар ұйымымен бірлесе жұмыс жасайды. Осы бірінші заң аясында өздеріңіз қарап отырғандай 2007 жылы 6 қазанда бітімгершілік туралы қабылданған келісімдерге өзгерістер енгізілді. Бұл жерде тек қана үйлестіруші мемлекет деген ғана жаңағы ұғымды енгізді.